Өзіне лайық азаматты іздеп жүрген Ерке Есмахан халықты біраз шулатқан еді. Өйткені оның қайта тұтуындысы бірден хитке айналды. Тіпті 5 айдың ішінде 40 миллионға жоқ қаралым жинап үлгерді. Осы уақыт ішінде қайда деп қала-қаланы аралудан қолы тимей жүрген Еркенің туындысына пародия жасаған жандарда аз болған жоқ. Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ, сені іздедім, үмітті үзбедім. Ал Есмаханның осыдан бірнеше ай бұрын Инстаграм желісінде өткізген сайысында жеңіске жеткен Амина есімді кішкентай бүлдіршін 3 күн еңбектеніп дәл Еркенің бейнебаянындай туынды түсірген. Жуырда халықтың еркесі Гаку Интертеймент ұжымымен бірге көптен күткен қайданың жалғасын түсірді. Оның не жайлы екенін сезген боларсыздар. Дегенмен айтқысы келіп сұранып тұрған Есмаханның сөзіне құлақ түрейік. Ән қазақ жігіті туралы, қазақ ұлы туралы. Бұл енді қайдадан кейін жоқ-жоқтан кейін енді бар-бар деген ән күтті ғой. Сол жоқ-жоқпен бар-бардың ортасындағы қандай жігітке ғашық екенім, қандай жігіт менің болашақ жарым болу керек, соны сипаттайтын, бейнелейтін ән. Айтпақшы, бұл әншінің продюсерсіз түсірген екінші туындысы. Алайда қайда деп бүкіл Қазақстанға іздеу салған Есмахан кезекті бейнебаянының да сәтті боларына сенімді. Егер сенбесеңіздер, оның шағын тизерін тамашалаңыздар. Ерке Есмаханның жүрегін жаулаған ханзада кім болды екен? Бұл сұрақтың жауабын бейнебаяннан біле аласыздар. Ендеше туындының толық нұсқасын дәл қазір YouTube-тегі Гаку TV каналынан тамашалаңыздар.